Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінде грант иегерлері мен студенттердің саны артты. Сәйкесінше жатақханаға орналасу мәселесі де туындайды. Ал университетте жалпы 1365 орындық 4 студенттік жатақхана бар. Сонымен қатар 1200 орындық жатақхананың құрылысы аяқталуда. Студенттер мен жұмыс департаментінің менеджері Арайлым Даукенованың сөзінше, биыл барлық студент толықтай жатақханамен қамтамасыз етіледі. Осы айдың 26-сынан бастап жатақханаға студенттерді қабылдап жатырмыз. Жалпы кезек, онлайн кезек арқылы қабылдаймыз студенттерді. Жалпы біздің университетімізде 1365 орын берілген, жатақханада орындар бар. Жалпы 1553 өтінім берілген. Осы өтінімдерге қарағанда барлық студенттерді жатақханамен қамтамасыз ете аламыз деп ойлаймын. Нұрай Хусанбек Абай облысының Семей қаласынан келіп отыр. Талапкер IT бағытын таңдаған. Ол Петропавлға келгенде жатақханаға өтініш қалдырып, бірден орналасып алған. Нұрайдың сөзінше ешқандай қиындық тумаған, жатақханаға көңілі толады. Мен көп күткен жоқпын. Маған 10-15 минуттың ішінде дайындап берді. Мен келдім, өзім қағаздарымды өткіздім, және маған сразу жатақханадан орын берді, сразу сол күні барып орналастым. Маған осында ұнағаны, қалада адамдар жақсы, және де бізде жатақханада бәрі жақсы, бәрі жағдайымыз жасалған, бәрі жаңа, әрі кең, бізде бөлмелеріміз кең, және де жатақханадағы жұмыс істейтін мамандар да жақсы, маған бәрі ұнады. Сондай-ақ Петропавл қаласының әкімдігі 306 орындық жатақхананы тапсырады. Онда бөлмелерді жабдықтау бойынша жұмыстар жүргізілуде. Ал шет елден және басқа қаладан шығарылған ғалымдар мен профессорлар үшін 24 пәтер дайындалған. Дариға Қуаныш, Таймир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.